Assalamu alaikum. Ардақты телекөрермен, Оңтүстік телеарнасының эфирінде риясыз хабары. Бүгін бізде қонақта физика математика ғылымдарының докторы профессор Уәлібай Өмірбай. Қош келдіңіз аға студиямызға. Рахмет, қабылдағаныңызға. Аға, қазақ амандық саулық сұрасады ғой. Қалыңыз қалай? Жақсы, қалым жаман емес. Америкада жұмыс істеп отырмын, соған ауылға соққан кезімде өзі. Жылда біз ауылға бір рет соғып тұрамыз, осы елге қарай да. Ковидтің кезінде соға алмай қалдық біраз. Содан былтыр келдім, енді биыл тағы келіп отырмын. Енді аға, айтып жатамыз ғой, біз риясыз сөйлеп, риясыз күлеміз дейміз ғой. Жалпы сіздің көзқарасыңыз қалай, біз риясыз өмір сүріп жатырмыз ба? Мына қазақтың басқа қалаларына қарағанда Шымкентте адамдар еркін күледі, бір біріне күліп қарайды, бір бірін қарсы алады, әке көке деп бір бірін шығарып салады. Ондай жағынан біздің Шымкент бірінші орын алады деп ойлаймын осы Қазақстан қалаларының арасында. Ал енді ол шетелде де өте зор. Барған жерінде күліп қарсы алады. Мысалы магазиндердің бәрінде күліп қарсы алады. Мынау сатушымен бірдеңкемен ұрысып қалу деген жоқ. Мына жердегідей сдачымды бермей қойып сонымен бірдеңке дау шығарады деген ондай жоқ. Мысалға барлық жерінде күліп қарсы алады, жақсы қарсы алады. Ол жағының бәрі жолға қойылған. Сондықтан біздегі мынау Шымкенттегі бір бірін күтіп алу саясаты оның үшін Қазақстанда өнер беретіндей нәрсе шетелдің арасындағы. Дұрыс аға, Ордабасы ауданының тумасысыз, адамның қанына киелі мекеннің қасиетті жұғат дегенге қаншалықты сенесіз аға? Енді әркім өз туған жеріне қарап өседі ғой. Иә. Өз туған жерін жақсы көреді, өз туған жерін киелі санайды. Сондықтан мен де сол ауылымды, Ордабасыны, сол төрткүл ауылын киелі жер санаймын. Осыдан мынау осы 13 жасымда физмашколаға кеттім. Содан ауыл сағынасың ғой. Кетіп бара жатқан кезімізде осында темірланнан бері қарай асқан кезде бір жолдың бойында төбе тұр. Қазір Қазақстанның жалауын іліп қойыпты сол жерге. Сол жалауға келген кезде осы ар жақтан келе жатып та сол жалауға келген кезде өзім кішкене жаба дүние жол тілеп сол жерде осы төбенің тұсына келген кезде ауылмен қоштасатын. Сол төбеге әлі күнге дейін есіме түседі. Өткен кезде ауылмен деп бір рет өттім қазірге дейін. Сол маған бір киелі төбе көрінеді. Уәлібай деген есім қандай мағына береді аға? Енді жалпы атыңызды кім қандай ырыммен қойған аға? Осыдан бастайықшы. Уәлібай деген бұл менің туған күніме байланысты қойылған ат. Бұл айтуын жұрттың айтуынша менің атам Өмірбай деген атамның нағашылары Қарақалпақстан жақтан сияқты. Қарақалпақстан жақтан сол жақты еске алып қойған деген сөз бар. Ал оның қойылатыны сол мен 9 май күні туғам жеңіс күні менің атымды Уәлібай деген ба осы үшін Қарақалпақстанда бір сөз бар. Победоносец деп аударды бір кезде өзбектер. Бір өзбектер сол сөзді танып бір кезде аударған есінде. Соның есімде қалған осы. Сол 9 майға қарсы жеңіс күніне туғаныма байланысты атымды солай қойған өздерінің нағашыларын еске алып. Сіздердің кездеріңізде осы қазақ тек қойшы не егін еге алады дейтін сөздің бала кезінде көп айтылатын. Осы сөзді жоққа шығарғыңыз келіп математикаға ден қойдыңыз ба? Ол егін егу деген жаман емес. Ол қазірге дейін барлығы егін егіп жатыр. Ауыл шаруашылық саласы. Ол ағып жатыр. Оның барлығы ол жаман нәрсе емес. Енді әркімнің өз қалауы бар ғой, өзінің көргені бар деген сияқты. Мынау менің математика жолын таңдап алуыма әкем себепші болды. Әкем өзі сол ауылдың математика болатын. Негізі әкемнің неше түрлі дипломы бар. Сол бір диплом осы тіл жағынан, бір диплом математика жағынан. Өзі мына ауданда, ол бұрын Шаян ауданы болған ғой. Сонда аудандық газеттің бас редакторы болып істеген екен 60-шы жылдары. Содан математиканы да оқыған бір жылдарынан. Осы менің есімде ауылда анау білесіңдер ғой 10-шы кластың есептерінде анау выпускной есептер кезінеді ғой. Соны түн үйдегі мұғалімдер енді шығарып беру үшін балдарына шығармай қалады екен. Содан барлығы осы шілік ар жақ бер жақтағы мектептердің барлығы менің көкеме келеді екен. Сол есептерді көкем шығаратын сияқты. Сол көкем енді осы әркімге информация біреуге жетпейді дегенде 6-шы класты бітірген кезімде осы физмашколаға тура басталып кетіпті лагерь болып жатыр екен деп соны мені жетектеп алып жүгірді. Сөйтсек лагерь действительно басталып кеткен екен бір 10 күнге шығып бардық. 10 күнге шығып барып тағы бір апта болды ма лагерь. Сол лагерьге қатыстым барып сол жерге барып енді кресле салысымен енді ол жерге мен лидер болып шыға келдім.
Сонымен осы мектепке түстім ғой. Сөйтіп арғы жалғастырдым. Жаңа Сібірде жоғарғы орта, жоғарғы оқу орнында білім алдыңыз көп деген атақтарыңызды сонда қорғадыңыз ғой. Қазір шетелде оқу қол жетімді. Сол кезде бағыңыз жанып, қалай кеттіңіз аға шетелге? Бірінші мен сол Новосибирск студент болдым. Новосибирск студент болғанда сол әкем себепші болды. Осы ана Асандай Дабысович Тайманов деген Қазақтың академигі сол Новосибирскке жұмыс істейді. Соны бір жерден естіп алған, осындай академик жұмыс істейді. Сонан кейін жерде әкем соғысқа қатысқан. Сол бір кезде сол Новосибирскің вокзалынан екен, өткен екен. Сол бір вокзалды еске алып отырады. Сол сөздің бәрі маған әсер етті негізінде. Ал сол Новосибирскке кеттім. Мен физмаскулатураны көріп Москвада кетіп жатырмын. Мен Новосибирскке кеткен бір себебім сол болды. Екінші себебім осы Шымкентте төрткілде жүріппін. Бір ауыз ағылшынша, орысша сөз үйренбеппін сол кезде. Орысшам жетпейтін болды. Москваға барсаң, сочинение жазасың, оны точно оқылайсың. А мынада диктант жазды. Диктант жазып, одан да қарқылып жазған жоқ, сол жердегілердің ассамблеясы. Олар бірінші бағаларын жақсы болғаннан кейін жерде ар жағында қарап көмектесіп жүрді. Сонымен Новосибирскке түсіп кеттім. Енді сіз оны шетелге бірден байланыстырмай ақ қойыңыз. Одан кейін жерде мен қайтып келдім. КазГУ-де 10 жыл жұмыс істедім. КазГУ-де 10 жыл жұмыс істедім. Сол кандидат қорғап келген кезде. То есть мен ол жаңағы университет бітірген кезде 3 жыл аспирантурасын бітіріп кандидатқа қорғадым. Кандидатқа қорғаннан кейін жерге КазГУ-ге келіп 10 жыл жұмыс істедім. Содан кейін жерде 6 жыл осы жерде жұмыс істедім. Содан кейін барып Евразия университетіне кеттім. Евразия университетінде істеп сол жақтан шетелге кетіп қалдым. Енді Шымкент қаласында 6 жыл жұмыс жасадыңыз. Өзіңіздің бір сөзіңізде сол 6 жылым менің босқа өтіп кетті деп өкініш білдірген екенсіз аға. Жоқ, өкініш деп айтпаймын. Қаншама адаммен таныстым бұл жерде. Қаншама адаммен жолдас болдым, дос болдым деген сияқты. Бірақ босқа өтті деп айтқан екенсіз. Ғылым жөнінде. Ғылым жөнінде. Ғылым жөнінен ол босқа кетті. Неге, не себепті аға? Келген кезімде мен 35 жаста болатын. Мен уже доктор науқын ары қарай ештеңеге қарамай, ешкімнің жаңа қарамай жұмыс істеуге жағдайын білетін тұғын. Бірақ сол мен келген жылдары осы жерде бір светтің бәрі қап-қара тас қараңғы болып өшіп қалды. Шымкентте есіңізде, енді сіздердің естеріңізде жоқ қой. Тура сондай бір заман болды. Мынау үйлердің алдына жұрттар кәдімгі этаж үйлердің алдына жұрттар шығарып, от жағып тамақ пісірісетін бір заман болды. Даже жылу жоқ. Өзбекстанның газы біресе кесіліп қалады, біресе үзіліп қалады. В общем, Шымкентте сол бір 5-6 жыл өте қиын жыл болды. Сонымен не керек, мен жұмыс істеймін. Шымкентте ол неге байланысты емес, басқа жағдайға байланысты емес. Именно сол суыққа, светке байланысты мен жұмыс істемей қалдым. Енді қарасаңыз, неге өкінбейсіз ғой? Енді адамның, ғылым адамының ең қайратты кезі ғой. 35 пен 41-дің арасы. Сонда мен 35 пен 41-дің арасындағы жасым именно Шымкентте өтіп кетіпті. Осы жаңа деген жұмыс істей алмайтын уақыт. Жұмыста істей алмайтын уақыт. Жұмыс істей алмайтын уақытта. Ол болмаса, мысалы сол кезде қазіргідей ол свет болып, жылу болып тұратын болса ғой. Мен точно ол кезде жұмыс істей алатын едім. Мен уже ол кезде уже күшті специалист болдым. Өз темамды ары қарай алып кете беруге шамам келетін еді. Тура сол жағдайға байланысты жұмыс істемей қалдым. Ол өзімнен болған нәрсе енді. Ол өмірден болған нәрсе. Шымкентте жүрген жылдарым арасында мен бір екі рет командировкаға бардым. Екі рет Канадаға бардым командировкаға. Бір рет Гонконгқа бардым. Сол соңғы жылым, мысалы бір жылым, жаңа 6 жылдың бір жылын негізінде мен Шымкентте өткізген жоқпын, жаңа Бразилияда өткіздім. Вот сол Бразилияда өткен жылым мен бір керемет жыл болды. Бразилия деген бір керемет жыл. Жылы еш күндіз күндіз сағат 2-нің кезінде, 1-нің кезінде 1 сағат жаңбыр жауады. Одан кейін жерде түк қалмайды. Интересно. Вот сол жерде өмір сүрдім, сол жерде жүріп жұмыс істедім. Сол жерде өте қатты жұмыс істеп, мен негізінде сол нагатаны шештім. То есть мен Шымкенттегі жоғалтқан 5 жылдан кейін қайтардым сол жолы. Бір қимастық сезім болған екен аға. Иә, сол жаққа кетейін деп жатқан кезде бір кабинетіңіздің өзі бір жылылық тартып тұрғандай. Өткен жыл бірнеде айтып қалып едім біраз. Ол олай болды, просто мен ойлаймын, соншама суық, өшіп қалуы. Енді мен ойладым, просто 2001 жыл кетейін деп жатқан кезімде, осы менің кабинетім, осы мына үйкі тудағы кабинетім, үйкі ұғы, тастай суық болатын төртінші. Өмір бойы сол жерде отырған кезде қалтырап дірілдеп жаңағыдай несімен. Содан
ректорға барып қол қойдырдым. Сөйтіп ертеңінде кабинетіме қайтып келіп, бір қағаздармен кіріп қалсам, кабинетім жып-жылы. Бір түрлі настроение бір түрлі қалды. Осыншама уақыт жүрген кезімде осы кабинет ешқашан жылымай еді. Мен келген кезде содан естігенім ойлағаным рас. Осы құдай мені шымкенттен кетіп тұрған ғой деп. Сонымен кеттім ғой. Енді аға, қандай ғылыми жаңалық аштыңыз? Осыдан тоқталайықшы аға. Бір тарқатып айтып берсеңіз. Мынау математиктің өмірі. Бұл негізінде бұл обязательно барып сондай проблема шешу емес. Біздікі осы математиктің өмірін күнделікті жұмыс ретінде қабылдау керек те. Иә, біз сабақ береміз, біз статья жазамыз, біз оқушы тәрбиелейміз. Сол сияқты. Бұл біздің негізгі жұмысымыз. Енді сол жастарға әсіресе тема тауып беру деген ол өте жақсы жұмыс. Біз негізінде осы Қазақстанның математикасы аздап бөлінеді. Мына сіздер білесіздер, мынау үздіксіз математика деген бөлігіне көп мына функциональный анализ, дифференциальный уравнение дегендермен айналысып жүргендер, олар бір бөлек. Олардың логикасы да бөлек, ойлау тәсілі де бөлек. Алгебра, алгебралық геометрия деген салаларда бізде мамандар аз. Оның біреуі сіздер білесіздер, Асқар Жұмаділдаев білесіздер ғой. Иә. Сол екеуміз ғана осы саланың маманымыз біз. Енді бұл сала өте керекті маманды, керекті сала, бұл сала үшін басқаша ойланатын сала. Сол салада жұмыс істеп, сол саланы күшейту қазіргі кезде өте керек негізінде. А неге керек деп айтайын? Себебі жаңа деген проблема шешіп, жаңа бір премия алуына ма деген бар ғой. Ана ескі саладан оны ешқашан ала алмайсың қазір. Иә, статья жаз, иә, көбейт, иә, оқушы шығар. Бірақ ешқашан ол саладан сен жаңағыдай проблема шешіп, бір жаңағыдай премия алып, өзіңде халықаралық деңгейде көріне алмайсың. Сондықтан осы саланың мамандары бізге Қазақстанға көбірек керек. Енді ол қаншалықты мынау жеңілдіріп деп сол салаға қарай қашып кете береді бізден негізінде. Күшті балдардың осы салаға біраз бөлінгені дұрыс негізінде. Осы қиынырақ салаға, қиынырақ салада көп нәрсе бар әлі. Қазір бізде деңгейі қандай аға? Бізде деңгейі жақсы. Бізде қазір ол деңгейге тағы бір айтып келейін, жаңағы сұрағыңызды аяқтап. Проблема деген кезде енді мынау әр адамның өзінің қай жерде тәрбие алғанына байланысты. Новосибирскіде мен тәрбие алдым жаңағы. Сол кезде бізде Зельманов деген математик болды. Қазір лауреат физиковский медали. Вот көптеген проблемалар шешті сол жаңағы. Вот сол кезде біздің тәрбиеміз бойынша проблема шешу деген мықты екен деп түсіндік. Сондықтан біз проблема шешу ұмтылдық. Енді мен өте жақсы бір проблема шештім сол Нагата проблемасы. Одан кейін де соған байланысты тағы бір проблема шештім. Сол проблема негізінде осы сол проблеманың буымен осы негізінде мынау Шымкентке периферияға келіп түскеннен кейін жерде қайтып кету қиын. Сол Нагатаның буымен мен кетіп қалдым қайтадан негізінде. Сол екі проблема маған өте қатты көмектесті. Солардың арқасында кейіннен жаңағыдай Мурс сыйлығын алдым бір. Тура сол екі проблеманың арқасында мен осы премияны алдым екі. Тура солардың арқасында мен Америкаға барып жұмысқа орналастым. Америкаға барып жұмысқа орналасу деген ол кезде ол бәрі математиктердің арманы. Менмін деген математиктердің бәрі арманы. Ол кімнің қолы жетті, кімнің қолы жеткен жоқ. Қолы жеткендер анау Америка, Еуропа жақтарына орналасты, ал енді орыстың мысалға қолы жетпеген математиктер анау Латинская Америкаға төніп тұр. Бразилия, Чили, жаңағы Аргентина деген, Боливия, солардың бәрінде орыстың математиктері бар. Ол жақта көп ақша бөлінеді ғылымға. Осы біздің Қазақстанға қарағанда әлдеқайда көп бөлінеді сол Бразилия деген. Конференциялардың бәрі Америкада емес, Еуропада емес, көбінесе сол жақта өтеді. Сол жаққа біз жиі барып тұрамыз қазір. Енді Жапон мен ағылшын математиктері Нагата мен Кандың есебін шешіпсіз аға. Олар қандай қошемет көрсетті сізге? Ол кезде ол Нагата үлкен жасқа келіп қалған, жаңағы жазылмайтын аурулардың біреуімен ауырып жүрді. Менің бір досым сонымен кездесті. Пәленше деген математик осындай Қазақстан сенің проблемаң шешті деген ғой енді. Сөйтсе енді совсем енді жақын қалған уақыты. Математик тұр енді шал сөйлей алмай фактически. Жаңағы енді көріп тұрсың ғой менің жағдайым депті ғой есімен. Одан кейін жерде екінші проблема шешкен кезімде ол 2004 жылы Конға мен жібердім. Кон жаңағы ағылшын математик Конға. Сонымен ол үшін соны түсінуге тырысты. Ол жаңағы түсініп, есін сұрып, бір рет шақырам деп анама деп екеуміз хабарластық 2004 жылы. Сонымен не керек,
Ол да болмады, екіміз кездескен жоқпыз. Бұрын онымен кездескен бір рет Новосибирске. Ол кісі 2006 жылы қайтыс болып кетті. Ана кісі ертерек қайтыс болып кетті. Бұл есеп 1972 жылдан бері шешілмей келе жатқан есеп. Ол жаңағы Нагат есебі. Ол есептің бұл есеп негізінде о бастан келе жатқан есеп қой. О 1942 жылы екі белгісізді соның автоморфизмдерін анықтаған біреулер. Статья жазып несімен содан кейін жерде үш белгісіз туралы сұрақ болған ғой, ешкім шеше алмаған. А содан жаңағыдай анау Нагата деген математик. Нагата деген математик, ол өзі өте известный математик. Ол Гилберттің 14-ші проблемасын шешкен математик кезінде. Гилберттің бір проблемалар болған. 23 проблемасы болған. Атақты осы өткен ғасырдың басында. Сол Гилберттің бағытымен программасымен дамыған математиканы. Соның 14-ші проблемасын шешкен жаңағы деген Нагата деген математик. Сол математик бір конкретный автоморфизм тұрғызғанда бір мысалын. Осы автоморфизм жаңағы алдыңғы қойылған шарттарға қанағаттандырмайтындай болу керек, дикий автоморфизм болу керек деген гипотеза айтқан. Сол гипотезаны біз дәлелдедік. 2001 жылы аяқтадық. Енді сол Нагата есебі шешілді дегенді естіген кезде шетелдік ғалымдардың көбісі сенбеді аға, иә? Есебін шешкен қазақтың жас ғалым деген сөзге мүлдем құлақ асқан жоқ. Қалай дәлелдедіңіз аға? Не себепті сіздің мойындағысы келмеді олар? Ол мынау өзі негізінде газеттегі журналистермен сөйлескен кезде сіздер енді жазбадамысыздар ғой. Ал кішкене әсірелі болсын деп кішкене біраз нәрселер қосылып кетеді де. Болмаса мен уже ол кезде жас бала емеспін, уже қырық жастамын, мен уже талай математик танитын тұғым. Просто оқып жатқан кездерінде. Ол бірінші кездескен кездерінде бірінші бір екі математиктің оқымағаны рас. Ол әдептегі нәрсе. Себебі қазір де осы Қазақстанда толып жатқан біраз математиктер, мысалға басқа жерде математиктер, олар осындай проблеманы шештім деп жүгіріп жүр. Оған біз ешқашан сенбейміз негізінде. Олардың сәйкес дәрежелері жоқ. Мысалға да, ол сенбеу деген ол түсінік нәрсе. Алып действительно тексересе бастасаң, бірінші беттен бір қате, болмаса екінші беттен екі қате тауып жібересің. Оларға қайтарып берсең, мысалға, 2-3 күннен кейін сол түсі қатені түсетіп қайтарып келеді. Не болады ол? Сондай да, сондықтан вообще-то ол бірінші шыққан проблемаға кішкене күдікпен қарау деген ол нәрсе осындай. Кейіннен енді математиктерге жолын тауып барғаннан кейін жерде біз шеке қараған жоқпыз, ол кімнің оқығанын оқымағанын біз алдықтағы журналға тапсырдық қой. Журналдың өздерінің жаңағыдай рецензенттері бар, рецензенттерді алып оқыды, басқа математиктердің де уже мнение түсе бастады. Сонымен ол онша қиналған жоқ, бірақ онша 2001-де тапсырдық мысалға. Содан 2004-те шықты ғой. Сол жерде Сан-Паулу университеті, сол бүкіл Латин Америкадағы сол күшті университет. Жаңағы жерден жаяу тұрамыз. Осы кете бір 4-5 километрдей, мен осы тұратын жерімнен 4-5 километр жерде университеттің жаңағы кремелін кіретін корпусын университеттің ішіне кіріп, бәрін жеткен кезде. Сол 4-5 километрдей жерде кетіп бара жатам, ойланып бара жатам. Қайтып келе жатқан кезде 4-5 километр жүріп келе жатам, ойланып келе жатам. И обязательно осы ұзындықты ойланып өткен кезінде менің басымда обязательно бірдеңке пайда болады. Барып соны жазып тексеріп бастаймын. В общем, сол кезде енді ол адамның күшті кезі ғой. Күшті жұмыс істедім сол Бразилияда. Енді аға, Мур сыйлығына тоқталайықшы аға, ол қандай сыйлық? Мур сыйлығы деген сол америкалық математикалық қоғамның сыйлығы. Ол енді басқаның сыйлығы, мынаның сыйлығы, мынаның сыйлығы, бірақ бұл жерде Америка математикалық қоғамы дегеннен кейін жерде бітті, оның статусы өте жоғары. Кеше біреулер ауылда айтады дейді, Көлбай сол алған баяғы премиясынан бізге кішкене ауылға көмекке бөлмей ма деп. Ол туралы айтып кетейін. 5-6 мың ол премия. Оның мәселе оның ақшасында емес, оның атағында. Ол сол Мур премиясының арқасында мен соншама неге Америкаға барып жұмысқа орналасқанмын мысалға. Сөйтсем ауылдағыларға айтып қояйын, ол 5 мың деген ол қазіргі кезде сол кезде мен кішкене жаратқан шығармын бірдеңке. Ол ауылға көмек беретіндей ақша емес. Дұрыс аға. Қазақстандық ғалымдар бай ма аға? Қазақстандық ғалымдар қазір осы мына ғылымға бөлінген ақша негізінде де үшін жаман емес. Дәл қазір жаман емес. Ол мен кеткеніме талай жыл болды ғой. Дәл қазір үшін
жаман эмес деп ойлойм. Мына 1%ге жеткен деп отурат Касым Жомарт Кемелович. Соған жеткізетін болса, даже былтырға қарағанда биыл 2 есе артты деген сөз бар. Ол жаман эмес. Ол жақсы, ол мен жұмыс істеуге болады. Енді мына как всегда бізде ұрлардан құтылу керек. Мына математика саласында жақсы бойлымен мына қағазын беріп қойсаң, жаңардегі ақшасын беріп қойсаң жұмысын істей береді. Ал мысалға мына биология басқа салаларында болатын болсаң, олардың лабораториясы бар. Оларға материал бөліну керек. Университет Мичиганда бір қазақтар бар. Солармен сөйлестім. 3 адам бір лабораторияда отыр. Соларда 3 адам бір лабораторияда отыр. Соның біреуі қазақ. Екеуміз сөйлестік. Сен бір айға жаңағыдай грантынан, мысалға жаңағыдай ана тышқан дейді, соны сатып алу керек, соған эксперимент жасау керек бірдеңелерге. Қанша ақша жұмсайсың сен десем, 20 мың бір айға жұмсаймыз дейді. 20 мың. Қандай керемет ақша. Ол 20 мыңды беретін болсаң, біздің коррупционерлердің бәрі ғалым болып кетеді ғой ертең. Так что ол жерде проблема өте қиын. Оны бір Америкада жұртқа бір біріне сенім бар. Бізде ол сенім қашан пайда болады, мен түсінбеймін. Ол сенім болмай, сен ол жердегі ғылымды организовать етпейсің. Ол сенімді жайлап орнату керек, ол үшін қатты-қатты жұмыс істеу керек қазір. Егер жаңа Қазақстан құратын болса, оны үшін қатты-қатты екпінмен құрған дұрыс. Қазір екпінмен біз ешқашан жаңа Қазақстан құрып біте алмаймыз деп ойлаймын. Көзқарас өзгере ме? Қалай? Көзқарас сенбейміз деп айтып жатырмыз ғой. Иә, сенбейміз. Анжақта сенім бар. Енді көзқарас өзгерту керек. Әйтпесе ештеңе болмайды. Көзқарасты өзгерту керек. Жаңадегі мынау ғылымға деген көзқарасты өзгерту үшін енді мынау жақында осы ғылым саласында не өзгерді? Ештеңе де өзгерген жоқ пока, да? Жаңа зарплаталар өзгерген. Мен ойлаймын, мынау осы келер бір 2 апта бойы директорлардың ғылымды қалай дамытамыз деген сөздерін тыңдап жүрмін де. Ол қарап тұрсаң, олардың бәрі бұрынғы таныс адамдар. Олар функционерлер. Олар ешқашан ғылым жасамайды. Бір жерде проректор болып істеген адамдар, бір жерде ректор болып істеген, бір жерде институт директор болған адамдар енді бір жұмыстарынан қағылған кезде барады, сол жаңағы исследовательский институттың директоры болады. Оларға олар ешқашан ғылым жасамайды. Тура сол ғылым жасап жүрген адамдардың өздерін директор сайлау керек. Сонда барып жұмыс істей бастайды. Жұмыс істесе сенім бола бастайды. Ал ол именно жұмыс істеп жүрген адам ар жағындағы жұмыс істеп жүрген жастарды қолдайды. Енді қазір мықты математиктер деп кімдерді айта аласыз? Қазір мықты математиктер деп енді бір кезде біз жас үлкендерден мысалға мына Өтелбаев деген ағамыз бар. Мықты математик бір кезде. Асқар Жұмәділдаев білесіздер. Айтымсыбек Кәлменов деген математик бар. Басқа кімдер бар? Жастардан бір жас жігіт бар, Нұрғұтқан сұраған деген, Назарбаев университетінде жұмыс істеп жатыр. Сосын осы біздің осы мынау бүген водохранилище бар ғой, сол жерден тумасы Қанат Төлеев деген жігіт бар. Қанат Төлеев деген жігіт осы қазгуде жұмыс істейді, по-моему, қазір. Жақсы математик. Сол математиктер негізінде тек қана өздерін етіп, тек қана жұмыс істеп жатқан жоқ, қазір қастарына ерген жастарды тартып, әжептәуір солар математика сазап жатыр. Бірақ енді солар, мен ойлаймын, бізде не жетіспейді, 2 үйде олардың осы Қазақстанда білім алған жігіттер де. Егер солар мысалға жаңағыдай шетелде болса, баяғы біз Новосибирскте оқыған сияқты, Новосибирск, Москва, басқа жақтарында оқыса, олар уже одан да жоғары деңгейдегі математикамен айналысар еді деп ойлаймын. Сондықтан біраз математиктерді шамасы келгенше шетелден бірден оқытып алдырған дұрыс. Аға, шетелде халқы үшін дамиды, өседі, өркендейді, жұмысқа орналастырады. Бізде қалай, аға? Бізде қазір кешеме естідім, в общем, университетті бітірген жаңа PhD алғандар университетке бармай жатыр деп естідім ғой. Енді мүмкін қазір бармай жатқан болуы зарплатасын қалыпқа келтіру керек. Мен осы орайда бірдеңе айтып кетейінші. Осы мынау қазір мына ғылымға университеттегі білімнің өзінде мұғалімдердің өзінде қазір 2-ге бөліп жатыр. Оны дұрыс деп есептеймін. Мына ғылыми бөлігіне жаңағыдай ғылымға ақша төленеді және оған қосылып сабағы бар да, сабағы енді көп емес. Ана сабақ беретін мұғалімдерге олар көп әлдеқайда. Олар ғылыммен айналыспайды, то есть олардың ғылымды сұрамайды. Сонда мына жерде ғылым жағы бөлінетін болса қазір, жақсылап бөлінетін болса, оларды қазіргі мына мұғалімдердің несі ғой,
Америкадағы сияқты жаңа деген ау ғылым бар адамдарды бірден постоянно жұмысқа алып жіберуге болады. Қазір вуздардың барлығында бір жыл сайын контракт қайтадан подписывайсыз ма, сонда бірдеңе болады. Ол жақсы емес. Мынау мықты ғалым бар, мықты ғылым бар, перспективалы адамдар бірден қабылдап, жаңағыдай постоянно. Даже ана сабақ беріп жүрген мұғалімдердің өзінде хотя бы 3 жылға, 5 жылға бірден қабылдау керек. Енді содан кейін жазып жатырмын. Мына қазір фундаментальный ғылымға, фундаментальный институттарға ақша бөлініп жатыр. Сол ақшаны баяғы ақша отырғызып, сол бұрында болды ғой ол институттар. Енді қазір Тоқаев, мысалға Тоқаевтың жаңа институты, президент жаңа институты, оның ғылымның керек екенін түсінеді. Иә. Бірақ енді соны мысалға тура осы бөлген кезде, осыны былай істеу керек, былай істеу керек деп көрсететін адамдар ешқандай ортада жетіспейді. Меніңше де. Сол ғылыми қазіргі бөлініп жатқан ақшалардың фундаменталды институттарды мен басқаша организовать ету керек деп ойлаймын. Мысалға мен қазір келіп тұрмын, осы қазақстанға келгенге де. Мен қазір бірінші үйінде неге Макс Планкқа баратырмын. Макс Планк деген Германияда институт бар. Институт математики. Сол жерде мен екі ай боламын. Ол Германияда сол Макс Планк обществосының бір институты, сол жерге барлық шетелдің жаңағы әр жақта жүрген математиктер сол жерге жиналып, ол жерге жиналған кезде өзіңнің шақырған жаңағыдай соавторларыңмен кездесесің, анау бір екі мәселені бірге обсуждать етесің. Ол өте жақсы нәрсе. Вот мен қазіргі мына институт математики және фундаментальды институттарды хотя бы Қазақстанның деңгейінде сондай деңгейде құрса екен деп ойлаймын. Оны Қазақстанның мысалы Шымкенттегі математик Алматыға жаңа институт математикаға барады, сөйтіп жаңағыдай ол жердегі жақсы ғалымдармен семинарда выступать етеді, семинарда сөйлейді, жаңағыдай өзінің айтқан доклад жасайды. Содан шығады дағы сол жердегі жұмыстармен, авторлармен бір екі жұмыс істейді. Ол сатур жұмыстан кейін обязательно жалғасады, қазір зуммен анаумен жалғастыру деген үйреніп алды ғой, оның жолы көп. Сондықтан сол институттардың жұмысын осындай шамада қойса жақсы болар еді. Ол Қазақстанға көп септігі тиер еді. Енді тағы қазір мысалға институт математика қазір Алматыда бар. Қазір столицамыз енді Астана ғой. Астанада да бір институт ашып математика ашуға болады. Астанада да ғылым институттарын ашуға болады. Енді Тоқаев ақыры президентіміз қолға алатын болса, академик науқты сол жақта да қолға алу керек деп ойлаймын. Бізде аға мысалы сіздердің келгендеріңізді пайдаланып осындай тәжірибе алмасып тұра ма? Ол мен енді мына жерде өзімнің оқушыларым бар Евразия университетінде. Соларға келіп, солармен істеп жүрген есептерімді ары қарай жалғастырып тұрамын. Ол енді тәжірибе алмасу деген сөз шығар. Бір жылында осы жерге келіп, бір семестрге келіп кеттім. Ондай алмасу болады. Ол сол алмасуды мемлекеттік деңгейде ше аға. Сол мемлекеттік деңгейде мен айтып тұрмын жаңағыдай. Мысалға жаңағыдай. Ақыр бізде мысалы ғылымға көп көңіл бөлу керек деп қазіргі айтып жатыр. Мысалға қараңыз. Сол жаңа мысалға Астанада жаңағыдай Астана болмаса Алматыдағы институт математикке жаңа Макс Планк сияқты орнататын болса, мен сол Макс Планкқа бармай ақ осы жерге келер едім. Осы жерге, осы жерде математиктермен жұмыс істеуге болатын еді. Мысалға да. Сондықтан мен предлагать етіп тұрғаным сол. Жаңағы институттарды именно сол Макс Планк сияқты организовать етіп, сол жерге шетелдің ғалымдарын шығарса, көп ғалымдар мысалы Қазақстанға шақырып келтіруге болады. Мен өзім айтсыншы, мен өзім мысалы талай адам сол жерге келтіре аламын. Мысалы өзім келген кезде маған соавтор болып келеді. 2019 жылы сол кездегі Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеевтің қабылдауында болдыңыз аға. Сол Түркістанда осы математика мектебі ашылады деп айтылған болатын аға. Сол бастама не болды? Ол бастама туралы ол енді айтылды қалды ма? Енді ол кезде вообще негізінде Өмірзақ Шөкеевтің өзі математик екен. Ол даже кибернетика саласынан ол өзі екеуміз сөйлесіп қалдық, сол жерде сөйтсек кандидатский диссертациясын бізде Новосибирскідегі кибернетика институты бар тұғын, сол жерге барып қорғаған екен. Сонымен ол жерде екеуміздің арамызда сондай физика математикалық мектебін ашу туралы сөз болып кетті. Енді содан бері білмеймін, пандемик болып кетті, бір бірімізбен келісе алмай кеттік. Енді қазір Шөкеев жоқ қой енді ол жерде. Бұл жолы мен қысқа келдім, осы бері қарай қайтып кеттім. Ол әңгімені жақсы айтып отырсыз. Негізінде мен осыны жаңа әкімдермен бір сәт түскен кезде тағы да жалғастыруым керек деп ойлаймын. Енді математика ғылымдардың патшасы деген ұғым бар ғой аға, осы патшалықтан әлі де аларыңыз бар ма? Ол математикалық ғылымның патшасы деген бар ғой. Осымен бір кезде мына жерде ғылымның высший совет деген болатын осы Астанада. Соның бір кезде мүшесі болдым. Сол кезде осы прикладной математиканың адамдары, мысалға прикладной математика емес, прикладной ғылымның адамдары бас салып сөйлейтін тұғын.
фундаментальный көе билимди көтөрүүгө биздин Казакстан шамасы келмейт. Сондан тек гана приказнойго приказнойго акча бөлүү керек дейм. Энди мен айтайын, сонун бирөө жаңгылдык парасаттын басыгы Нурал жаңгылдык Бектурган кой. Кеч качып кетти ой ген. Энди шундай айтсам бар го, сол кысынын качып кетүүдүн сүгүзүнө көрүнүп турат го. Кайсы сондай энди сондай качып кетүүдүн көрүнүп туратын адамдарга эмне акча берет мен сонун түшүнбөйм. Иә. Бул энди караңыз. Неге мына математиканын осындай фундаментальный жаңгылдык саладагы осындай багыты бар дейсиз го. Бул математиканын өзүнүн касиети бар. Бул өзүн өзү дами берет. Мына жынды математиктер бир эсептен кийин бир эсепти чыгарып кете берет. Муну токтомойт. Өзү мына математиктер кичине жындоо деп айтат го эмнеси. Олар өз мына фантастиканы кууп жаңгылдык арманын кууп кете берет. Сол жолдо олар өзү бир эсептен бир эсепти чыгарып жүрүп турбайбы? Күчтүү инструмент сызбайт. Математиканын негизги максаты эми казиргі, то есть математиканын негизги пайдасы мына жогорку математиканын. Төмөнкү мына прикладной математика, инженерный математика деп өмүргө булардын баары сыгып атыр го. Эми математика үчүн өмүр жок деп айтып болот. Ал эми мына эң жогорку математиканын пайдасы биз бар го, тил жасайбыз. Биз гылым тилин жасап аткан адамдарбыз. Как только биздин математика колдонулат бир жерге, сол жол сол гылым дами баштайт. Неге? Потому что олар гылымдын тилин пайдаланып атыр. Сондықтан бұның рөлі жүр, зор. Әсіресе университеттерге фундаментальный ғылымдар өте керек. Фундаментальный ғылым басқа ғылымдарды сүйрейді. Басқа ғылымдарды сүйрейді, басқа ғылымдарды көтереді. Басқа ғылымды өттөйсі мынау прямо университетте университеттің духын көтеретін фундаментальный ғылым. Осы математика өзінен өзі дамитын. Сол басқа ғылымдарды алға тартатын осы математика. Сондықтан ол патшасы, ол әлемдегі патшасы. Енді аға, алдағы уақытта Уәлібай Өмірбаевтың осы шешілмейтін есебі шығу ойда бар ма? Енді мынау біз математикпіз. Біз сол бір есеп шығарып негізінде бар ғой, есеп құрастырып специально жүрген адамдар емеспіз. Біз есеп шығара береміз де, бірақ біздің жолымыздан одан сайын көп есепті шыға береді. Так что ол про есептерді мысалға бір статья жазған кезінде артына бір 5-6 сұрақ жазып қоясың. Біреу бірде болмаса біреу мүмкін шыға шықпас жаңағы крупный проблема болар дегенім ғой. Түсінікті аға. Уәлібай Өмірбаев кімдерді нағыз дос деп айта алады? Сіздіңше шынайы дос қандай болу керек аға? Жауаптарыма болатын болсам, осында Ерғали Сүлейменов деген досым бар. Мына қазір Астанада екеуміз баяғыда Новосибирскіде бірге оқығанбыз. Бірге оқып тұрдық, содан бері жатырмыз. Үшеу болғанбыз негізінде сол кезде соңғы курстан бір жігітіміз қайтыс болып кетті жақында осы ковидтің салдарынан ерімбетжан болады деген жігіт. Ал енді ана Ерғали екеуміз өте жақынбыз, семьямызбен араласып сол семьямыздың досымыз. Ең жақын досым өмірдегі сол жігіт негізінде. Енді мына кейінгі мен енді қазір айтайын, мынау бұрынғы руководителім Шестаков, енді мынау өмірдің математика болғаннан кейін жерде математикамен араласып кеттік қой. Достарым көбісі математик қазіргі кезде, былайша айтқан кезде. Сол жаңадегі анау Шестаков та енді бір керемет досым. Руководителім, қаншалай завод жүрмесімен. Сосын бір еврей жігіт бар, Макар Лиманов деген. Ол өзі бұрын Москвадан кеткен. Сол кісімен таныстым, бір енді екеуміз керемет доспыз енді жақын. Енді ол прямо ол достықтың бір шегі жоқ достық енді бір. Мені інім деп санайды, ол жасы үлкен. Бір өзі бір таңғалатын семья, әйелі де өзі де сондай бір енді бір досым 77 жаста толыпты былтыр. Былтыр бірінші рет мен соның туған күнін өткіздім. Содан ертеңінде келіп тұр, айтып тұр ғой, ты знаешь, что было вчера, дейді ғой. Не болды деймін жаңағы кезде. Вчера мне исполнилось 77 лет, дейді. Сонымен екеуміз кешірім сұрадым, енді осы жолы бір шапан алып баратын, мен 78 жылдығына былтырғыдым кешіріп тұруым керек жөндеп. Енді еврей халқының бір еңбекқорлығы өте бір күшті математика да. Қазіргіге денсаулығы аттай. Мен 77-ге толып 78-ге баратын, 150 рет пушап жасайды жаңағыдай, пушап деген жаңа аджимани ше. Қандай денсаулық деп таңғалып. Содан ертеңіне барып менде 15 жасадым өлтіріліп. Содан бері бала шағам айтып жатырмын, мынау Леонид 150 пойыз жаңағыдай аджимани жасайды екен, бір сағандай давай тартыңдар деп. Сонымен жарысыватырмыз қазір. Сатқындықты кешіруге бола ма? Ар жағы бір өлімге, бірдеңкеге барып тірелмесе.
İstiyorsun, berber ol, kaçtan gelirsin. Bir satkının ayıcı artından beri samaya bir jaksı oğa buladı. Esmen. Osu interesini. Karap tıram kide. Osan o 37 yılı kazaklarda jaksı oğmağın o. Jazuşlar deyip, adaklı jazuşlar birin beri ustap bergenin degen sözler var o mısala da? Öte jaksı mes. Soğuk eze matematikler sonunda söz olmağın. Kide oylap kalanmış. Dəl matematiklerin basına tüsü sonunda söz. Қандай болу керек енді? Бірақ енді 37 жыл болмай қойды. Ер азаматтың басынан негелер келіп, не кетпейді ғой аға? Өз әлеміңізде әттеген ай мен өміріңізде орын алған өкініштер бар ма? Сол Новосибирскке жүрген кезде Решетняк деген бір профессорға мен барайын деп тұрдым. Мысалға да. Соның бізге бір сабақ беріп жүретін бір аспиранты бар еді. Соған сұрадым енді. Слушай, мен сен үркөйтіңге барсам қалай болады анам дегенде. Сол жігіт айтты кейін. Жас кеп қалды оның қазіргі кезде онша жұрттармен жас жұмыс істемейді дау анам ғой деген. Сол сөз маған жаман қатты әсер етті. Сонымен бармай қалдым мен. Кейіннен жаман қатты өкіндім. Ол кісі үлкен профессор академик 92 жасына келіп қайтыс болды осы болмаймын. Былтыр ма оның жылы қайтыс болды. Мысалға да, ол енді кеткен нәрсе ғой, одан да басқа нәрсеге барып аз нәрсеге жеткен жоқ қой. Енді бір сөзіңізде жасыңыз келген сайын елге қайтқың келеді екен деп айтқан екенсіз аға. Иә, ол рас. Назарбаев университетін неде шақырған екен аға? А, иә, ол солай болды. Қазір елге қайту ойда бар ма аға? Бар. Иә, елге қайтқым келеді. Ол бәрі нәрсеге сұнды. Ол басында ұмтылдық қой біз. Басында ұмтылғанда жаңа да айттым ғой. Ол қол жеткен адам кетті ғой. Америкаға, жаңағы Европаның елдеріне қол жеткен адам, қол жетпегендер адамдар қалды ғой енді осына. Ол сонан кейін жерде енді мысалға жаңа де орыс еврей дегендер бар ғой олар қайтуды ойлап жүрген жоқ мен саған шынымды айтайын мен қазақ басқамын олардан мен қайтқым келеді олар причем жаңа еврей болатын болса ол бір еврей барған жоқ топырлаған еврей барды олар уже коммуна вообще біз енді солармен араласып тұрамыз енді бірақ білмеймін қайтқым келеді қайтқым келеді енді қайтқым келген кезде просто Евразия университетіне қайтып келе салғым деп ойламаймын. Бір Назарбаев университетіне қайтып келетіндей жағдай болды. Мысалға бір рет шақырылдым. Сол кезде бір жағдайлар өзгеріп кетті. Қаңтар болды, жеке болды. Сол кезде бермей қалдым. Одан кейін жерде олар осы күзге қарай сабақ басталып кеткен кезде тағы бір шақырды. Енді күзге қарай сабақ басталып кеткен кезде келу қиын. Сен ол жазға дейін жеткізіп, жазға қарай келуім керек. Сонымен екі айдай ойланып, давайте сөйлесейік деп, сөйтсем басқа бір түріктің жігіті қабылдап қойды. Сонымен ол шығып кетті. Но бірақ маған соның декандығының түкке қажеті жоқ негізінде. Енді бір моментте мен келіп қалуым мүмкін. Әлібай ағамыз осы бір елге көмектессе, ауылға көмектессе деп бағана өзіңіз де айттыңыз. Жалпы енді қандай шарафатыңыз тиді аға? Ауылға. Ауылға деген кезде сен үлкен ауылға айтатын болсаң мен мысалға астанаға келсем ол менің ауылға келгенім ал енді сен мына жақтағы ауылың туралы айтып тұрсың ғой иә ауылға барып қайттым мектептегі балдармен кездестім оларға енді барымды айтып мысалға жол көрсетуге тырысасың ғой әрқашанда сонымен мектепке жаңағыдай мына төрткүл орта мектебі барып едім директормен сөйлестім енді сол жерде оқытып бірінші кластан бастап оқыдым сол мектепте үш этажды мектеп төрткүлде тұр полдарын бәрі прям көтеріліп кеткен басқа жерлерінде директор көрсетті маман жаңағы несімен енді мектебімізге өте бір крупный ремонт керек болып тұр екен енді директор жазып қағаздарын маған жіберіп жатыр енді ана министр просвещениемен сөйлесіп көрсетеді барғаннан кейін сөйлесіп көрермін енді шамам жетсе дегенім ғой енді осы жердегі сөз бастықтарға естіліп жатса мен мына жерде мынау түркістандағы бастықтарға да құлақ қағыс қылайын деп тұрмын осына төрткүлдегі мектепке бір көмектесіп жіберсеңіздер деп жаңағыдай анау 55 миллион теңге керек болып тұр екен мектепті крупный ремонт жасауға ол енді қаншама жылдан бері оқып кеткен ол төрткүлдің ауылымыздан біздің мысалға енді бірнеше сол мектептен доктор науқтар академиктер шыққан академик төлепбаевтың басқасынан шыққан шығар бәлкім бірақ доктор науқтар бірталай доктор науқтар шыққан спортсмендер шыққан осы биылғы жылдың өзінде мысалға жаңағыдай аружан деген бір қызымыз жаңа
республикалық дүние жылжастан жаңа жеңуден жүгіруден жүлде алып келіп отыр. Содан кейін жерде волейбол командасы бар екен, мысалы жаңа мектеп көресің. Ол бірнеше рет чемпион болған екен, бірнеше рет екінші орын алған, биыл тағы да үшінші орын алып келіп отыр. Енді шамаларыңыз келсе сол мектеп, біздің мектебімізді кішкене қолдап, көмек көрсетіп жіберсеңіздер деген өтініш сіздерге. Вәлібай аға, енді алдағы жоспарларыңыз қандай аға? Алдағы жоспарлар дейсің бе? Енді жақын жоғары деген жоспарлар айттым ғой, Макс Планкқа кетіп баратын деп. Жаңағыдай мен Назарбаев университетіне келсем бұл деген ойым бар деп. Біз енді математикпіз. Анау жаңағыдай бір рет проблема шешіп үйренген адам бар ғой, проблема шешпей тұра алмайды. Тағы да бір проблема шешсем бе деген арманым бар. Бір гипотеза екі бяна деген бар. Ол көптен бері шешілмей жатқан. Сонымен айналысатынымды бүкіл Қазақстанның математиктері біледі негізінде. Да, әртүрлі идеялар пайда болады. Осы бір жақында бір тағы бір идея пайда болып жүр. Соны Макс Планкқа барған кезде Құда қаласа жалғастыратын шығармын деп ойлаймын. Бәрекелді. Вәлібай аға, уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге үлкен алғысымыз шексіз. Жұмыстарыңызға толық табыстар тілейміз. Аман болыңыз аға. Қымбатты телекөрермен, бізге берілген уақыт та өз мәресіне жетті. Бізде бүгін қонақта болған физика математика ғылымдарының докторы профессор Вәлібай Өмірбаев болды. Әрбір шаңырақты оңтүстік арнасы қосылып болсын. Келесі эфирде жүздескенше сау саламатта болыңыздар.